Ассаламу алейкум. Менің есімім Жарас. Мен жалпы каналға салатын контенттерім видео дизайн және видео монтаж бойынша болады. Қазіргі таңда енді бұл сала бойынша жұмыс жасап жүргеніме 10 шақты жылдың көлемі болып қалды. Қазіргі енді біздің бірінші салатын контентіміз ол видео дизайн жасайтын программа, яғни After Effects компьютерге орнататын боламыз. Ал сіздер қолдап, тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер. Ал кеттік.